Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga kartoshkadan zapekanka pishgan sabzilar bilan meksikanski retsept bo'yicha ko'rsatib ketaman. Buning uchun kerak bo'ladi: kartoshka, farsh, zelen, sir, spetsiyalar çok kerak bo'ladi. Men hozir sizlarga barin ko'rsatib va so'ylab ketaman. Narsalar pishirganimiz, narsalar olganimizni. Buna 50 gram, 30 gramdan 50 gramgacha moy, 200 gram farsh, 3 ta piyozni mayda-mayda kesdik. Keyin 2 ta sabzini olib mayda-mayda kesdik. 1 ta bolgarskiy peresni kesdik. 1,5 qoshiq tomatli pasta oldik. Tuz, qizil bevar, qalampir, qora qalampir. Барын 1 чайны кашу алдык. Кейін ярым чай кашығы зира. Мана біз хазыр фаршымызны әзгіна қыздырып аламыз. Аның үчін майда кесілген пиязымызны қыздырдық. 200 грамм фаршымызны да койдық. Әзгіна гіна пішіріп аламыз. Мана сабзымызны койдық. Болгарскийні бірін алған едік, оны койдық. Салчаны алдық. Барын тез-тезгіні әзгіні тәмет етіп алабыз. Кейін аны баржомда еші духовкада пішіреміз. Зіраны әзгіні ұып, үстіні қоямыз. Қалған бары специяларымызды қойып, аралаштырып, фаршыбызны анықылар білен, сабзылар білен барын үстін қабатып, япып қоямын. Менім электроплита болғанға кейін ұлы тәмет етіп тұрады. 7-та, 6-та, 7-та картошканы мына кольца білен кестік. 100 грамм сырны алып, теркадан өткердік. Яна 30 грамм өсімлік майы алдым. Мен олив көйін алдым. Сіз қайсын алсағыз, ө, сізге қарап, қайсы болса сіздің қоластығызда. Мына біздің қазір картошкамызны кольца кесілгеніні, бажуының түгіні, тибіні тізіміз барын. Тізгеннен кейін біздің қазір енді фаршымыз таяр. Бірінші қазір фарш құйғанша әзгіні картошқыз біздің үстіне майны 30 грамны сипәміз. Мұнда біздің ұжы фаршымыз таяр. Фаршымызны гүзел чырайлы қырып үстіне яямыз. Барын қойып яғаннан кейін 100 грам елық су құямыз. Картошқымыз пәсі янмасын үшін. Аннан кейін духовка өзіні 160-170 градусқа көтеріп, 30-35 минутқа қоямыз. Мына біздің пішті өзі үстіне сыр қойып, 100 грамны аны қойдық 5-10 минутқа. Аннан кейін шығардық, үстін петрушка укроп майда кесілген білен, гүзел чырайлы безейміз. Безегеннен кейін қазір аны нәмә пішіргенімізні көреміз. Айрым шашқыға, тарелкеге алып көреміз. Картошка біздің пішкенін, нендей күзел болғанын қазір білеміз. Мұна көрініп тұрады. Картошкамыз бек сочный көріні. Ыстық әлігіне шыққан. Қазір татына да бақамыз. Мұна мен шығардым. Біз бек ачы қоймадық. Мексикан ауқатында чөк ачыны қоядылар. Ұзын яшыл қалампырны қойыш керек еді. Мұна менім мексиканский запеканкам таяр. Сізлерге яқымлы штаға лайық қойың.